күн тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра-Жандарбек қызы. Бүгін Орал қаласында сайлауды жас бақылаушыларға арналған семинар-тренинг болып өтті. Мақсаты дауыс беру кезінде науқанға бақылау жүргізудің ережесімен таныстыру. Шараға республикалық қоғамдық комиссияның сайлауды бақылау жөніндегі өкілі қатысып, бақылаушы болуға ниетті студенттерге мол мағлұмат берді. Аталған семинар-тренингке біздің тілшілеріміз де қатысып келген. Сайлау учаскелері 20-шы наурызда таңғы 6-да ашылуы тиіс, ал дауыс беру 7-де басталмақ. Осы талаптардың сақталуын, бюллетендер салынатын жәшіктің тазада бітеу болуын қадағалау бақылаушылардың міндетіне кіреді. Оларға бәрін жазып сызып отыруға дәптерлер беріледі. Основная цель деятельности комиссии. Басты мақсат сайлаудың дұрыс өтуі. Соның ішінде кандидаттар мен дауыс берушілердің конституциялық құқығының сақталуы. Қазақстан бойынша жалпы 10,000 бақылаушы бар. Олардың барлығына әр облыста семинар-тренингтер өткізіліп жатыр. Ондағы мақсат конституциялық құқықтың сақталуы, дауыс беру механизмдерін түсіндіру. Жалпы бақылаушылар екіге бөлінеді: ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді бақылаушылар болып. 19 ақпанда біздің облыстан сайлауға түсуге 631 үміткер ұсынылса, оның 616-сы тіркелген, 15-і өз еркімен кандидаттықтан бас тартыпты. Не вмешиваясь в избирательный процесс. Бақылаушы болу үшін сайлау туралы заңды қарап танысып шығу керек. Бақылаушы ешқашанда дауыс берушіге не комиссияға кедергі келтіруге тиісті емес, тек қана бақылау қызметін атқарады. Мәселен, алдыңғы жылдары осындай жағдай тіркелді. Бақылаушылар өз міндеттерін түсінбей, комиссияға қабаттасып, бюллетендерді өз қолдарына алып алған. Ал сайлау комиссиясы қазір үгіт насихат жұмыстары қызу жүріп жатқандығын айтады. Биылғы жылы бір мандатқа 3-16 депутаттан үміткер болып отыр. Жалпы 200 орын бар. Ал 2012 жылмен салыстыратын болсақ, ол кезде 3-34 үміткерге дейін тіркелген болатын. Нәтижесінде біз бүгінгі күні үміткерлеріміздің, яғни кандидаттардың өз мүмкіндіктерін түсініп, сайлауға азаматтық пиғылмен қатысып отырғандығын байқаймыз. Студенттер бақылаушы болғысы келсе, алдын ала өтініш жазуы керек. Сайлауда олар асқан белсенділік танытқалы отыр. Алдағы сайлауға белсенді түрде қатысамыз. Өйткені біздің Қазақстан Республикасының жастар ретінде біз міндеттіміз, біздің борышымыз, еліміздің болашағын таңдауға біз міндетті түрде атсалысуымыз керек. Батыс Қазақстан облысында сайлау кезінде 520 сайлау учаскесі ашылады. Осы учаскелердің әрқайсысында бір бақылаушыдан қызмет етеді. Олардың мақсаты сайлаудың әділ, мөлдір өтуін қамтамасыз ету. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Биылғы жыл басталғалы 70 нысанда өрт оқиғасы тіркелсе, тілсіз жаудың соңы 4 адамның бақилық болуымен аяқталған. Түрлі нысандарда болатын өрт оқиғаларының көп бөлігі адамдардың қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан болатынын мамандар жиі айтып жүр. Бұл ретте балалар мен жастарды қазірден қауіпсіздікке үйрету керек. Осыны мақсат тұтқан өрт сөндірушілер бүгін бір топ мектеп оқушылары мен студенттерге өрт сөндіру кезінде пайдаланатын техникалардың құрамымен таныстырды. Толығырақ тілші әңгімесінде. Тұрған 1-2 минуттың арасында жан жағымызды қара түтін басып, өрт сөндірушілер атқа қонды. Тез әрі мұқият қимылдауға үйренген сала мамандары белгіленген мерзімде қызыл жалынды тоқтатты. Бұл жерде орын алған оқиғалар әртүрлі мектептерден жиналған балалардың көз алдында өтіп жатты. Ондағы мақсат мектеп оқушыларының өздері төтенше жағдай бола қалса, алғашқы қадамдарды жасай білу керек. Қызыл жалынмен арпалысқан өрт сөндірушілердің жұмысын көрген балалардың ішінде болашақта өрт сөндіруші болу жұмыс жасағысы келетіндер де табылып жатты. Мен мына жерге бірінші рет келіп тұрмын, маған қатты ұнап отыр. Мен ойлаймын, маған болашаққа етем пайдалы етеді. Оқушылардың назарына өрт сөндіруге арналған техникадан өзге суға кету кезінде көмек көрсетуге арналған техникаларда қойылған. Бұл жерде апатты жағдайларда көмекке келетін техниканың бәрі бар. Олардың жұмысын оқушыларға осы саланың мамандары түсіндіріп жатты. Бұл машина суда жұмыс жасауға арналған. Өзен бетінде, батпақты жерлерде де жақсы жүреді. 15 адам сияды. 2011 жылы су тасқыны кезінде тұрғындарға осы машинамен көмек көрсеткен болатынбыз. Ал бұрын көрмеген техниканың сан түрін көрген балалар да мәз. Мен бұл машинаның қалай аталатынын білмеймін. Бұл жерде батырмалар көп екен. Маған қызық болып тұр. Осыны үйрену үшін келіп жатырмыз ғой. Маған ұнады. 1-ші наурыз алғыс айту күнінде орайластырылып өткізілген техникалық көрменің ұйымдастырушылары мақсатын былай түсіндірді. Техника осы өртке қарсы қызметінің қарауында тұрған барлық авариялық құтқару және өрт сөндіру техникаларын көрсетеміз.
және де жеке құрамның осы психологиялық бағытта өртке өзін-өзі сақтау бойынша психологиялық дайындықтың отшолуында өтуін көрсетеміз. Адамдардың өрт оқиғалары кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтап, өмірлерін қорғай алулары үшін мұндай шаралардың пайдасы мол. Жанат Көшкінбай, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабров, ТРК 42 телеарнасы. Алдағы алғыс айту күнінің құрметіне өңіріміздегі бір топ спорт саңлақтары марапатталды. Республикалық және әлемдік деңгейдегі байрақты бәсекелерде өңір намысын қорғап, абыройымызды асқақтатып жүрген 16 спорт саңлағына дипломдар мен грамоталар, ақшалай сыйлықтар табысталды. Қай спортшының қандай марапатқа ие болғанын тілшіміз айтсын. Бұл залға жерлестеріміздің үкілеген үмітін арқалап жүрген спорт дүлділдері жиналған. Олардың әрқайсы бірнеше мәрте Қазақстан чемпионаты мен халықаралық турнирлерде жеңіс тұғырынан көрініп жүргендер. Кездесуде дипломдар мен сыйлық тартулар тек спортшыларға ғана емес, сондай-ақ оларға ұлағатты тәлім тәрбие берген ата-аналарына да табысталды. Бұл кездесудің мақсаты спортшыларымызға сәттілік тілеу және де алға қойған мақсаттарын ұлғайту, әр спортшы өз саласында, өз спорт түрінде үлкен жетістіктерге жетіп, тек биік шыңдардан көрінсін деп тілеймін. Спорт саңлақтарының арасында жақында Лилихаммерде өткен жасөспірімдер арасындағы қысқа олимпиада ойындарында шорт-трек спорты бойынша өнер көрсетіп, қола медальді қанжығасына байлаған жерлесіміз Анита Нагайда болды. Қазір осылай қарсы алып отырып, үлкен ризашылығын білдіріп, өте қуаныштымын, барлығына рахмет айтқым келеді. 2015 жылы батыс қазақстандық спортшылар Азия және әлем чемпионаттарында барлығы 94 медаль алса, соның 32-сі алтын, 37-сі күміс және 25-сі қола алқалар. Болашақта спортшыларымыз осынау марапаттарға лайық болып, дүбірлі додаларда аймақ намысын жықпайды деген үміттеміз. Гүлнұр Беркенова, Нұрлан Күнашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін шахарымызда аймағымыздағы медицина қызметкерлерінің облысы қысқы бірінші спартакиадысы болып өтті. Жарысқа аудандық қалалық спорт додаларында үздіктеп танылып, іріктелген 400-ге тарта дәрігер қатысып, спорттың 6 түрінен баптар мен бақтарын сынады. Дәрігерлердің ақ халаттарын бір мезгіл спортты киімге алмастыруларының мақсаты халыққа құр насихат айтпай, өздері үлгі көрсетіп, саламат өмір салтын насихаттау. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қысқы спартакиада облыс бойынша медициналық қызметкерлер арасында биыл алғашқы рет оздырылып отыр. Бүгінгі жарысқа аудандардағы орталық ауруханалар атынан 15 команда, қалалық додада үздік атанған 3 команда қатысты. Жәнібек ауданынан келген ақ халаттылардың бірі Әсемгүл Үмбеталиева салауатты өмір салтын сақтаудың маңызын дәрігерлерден артық ешкім де түсінбейді дейді. Біз оның ішінде жаңа волейбол ойнаймыз, баскетбол, теннис және шаңғы тебу. Спорттың пайдасы өте адамға пайдалы деп ойлаймын. Сондықтан күнде шұғылданып тұрамыз. Спартакиадада батыс Қазақстан облысының бас дәрігері Қамидолла Ерменов те төбе көрсетті. Ол өзінің әсіресе футболға бір табан жақын екендігін атап өтті. Екі апта бұрын біздер қаланы бірінші спартакиадасын өткіздік. Өте жақсы өтті, жақсы деңгейде. Мәселе мына біздің әріптестеріміз кеше елбасының жолдауында айтылғандай, біздің денсаулық бағдарламада айтылғандай, тек үгіт насихаттау сөзбен емес, осы іспен жеткізу керек, осындай шаралармен жеткізу керекпіз. Сондықтан алдында да осындай шара өтті, бүгін өте қызық, жақсы басталып жатыр. Оны халық көреді, соған ереді. Әр команда 20 шақты адамнан құралған. Жарыс стритбол, шаңғы тебу, үстел теннисі, ерлер арасында қысқы шағын футбол, арқан тарту сынды 6 спорт түрінен өтіп отыр. Сайыс болғасын, бірінші, екінші орын болады. Осы ойымызша сол клубтардың тең жартысы аудандарға кетеді деп ойлаймыз. Өте жақсы нәтижеде өтіп жатыр. Бұрында әсіресе бір-біреуін көріп, бұрында осы батыс Қазақстан медицинский колледжді бітіріп жүрген орта білім алған студенттер бұрында бір-біреуін бір жылда көріп қуанып жатыр. Жарыс нәтижесі ертең белгілі болады. Жеңімпаздарға кубоктар мен грамоталар табысталмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.